Таңның алғашқы сәулесі көрінгенде сұлу табиғатқа көз тастайсың. Жұпар ауасын жұтынып, мөлдір тамшысын сезінесің. Бұл жеті өзенді тоғыстырған қастерлі өлке. Ғасырлар бойы бабаларымыздың ізі қалған киелі мекен. Дана көшпенділер мен жау жүрек батырлардың рухын сақтаған қасиетті топырақ. Сарқыраған өзен көлдері, мәңгілік махаббат пен шексіз адалдықтың құпиясын жасырған. Жағалаулары Ұлы Жібек жолының сауда керуеніне куә болып, шығыс пен батысты жалғаған, тоғыз жолдың торабына айналған дала өркениетінің зор қуатын сақтаған қазақ жері. Топ-томақ су түбінен олардың сағым бейнесін әлі күнге дейін көресің. Көкпен таласқан шыңдарынан уақыттың жаңғырығын тыңдайсың. Олардың әлі де талай мыңжылдыққа сапар шегетінін түсінесің. Біз тарихына тағзым етіп, болашағына нық қадам жасаған ұлы даланың ұрпағымыз. Жетісу бұл болашақтың сәулесі.